Қазақ тілі пәні сабақтың тақырыбы сөз және оның мағынасы. 65-ші сабақ. Бүгінгі сабақта заттың, сапаның, қимылдың, санның атауын анықтайсың, сөз мағынасын анықтайсың, сұрақ бойынша мәліметті іріктеп аласың. Сөз дегеніміз заттың, сапаның, қимылдың, санның атауы. Заттың аты. Оған қойылатын сұрақтар кім, не? Кім? Айжан. Кім? Айдос. Тағы басқа. Не? Кітап, дәптер, тақта, тағы басқа. Заттың сыны. Сұрағы қандай? Қандай? Әдемі, сары, мейірімді, үлкен, жақсы, тәртіпті, тағы басқа сөздер жатады. Келесі, заттың саны. Сұрақтары қанша, неше? 1, 3, 5, 4 және тағы басқалары жатады. Қимылдық атау. Сұрақтары не істеді, қайтты? Не істеді? Отырды, жүгірді, ойнады, күлді, жүзеді, тепті, тағы басқа іс-әрекеттердің атауы жатады. Қайталайық. Сөз заттың, сапаның, қимылдың, санның атауы. Мысалы, Қазбек теледидардан спорт хабарын тамашалайды. Бұл сөйлемдегі Қазбек сөзі кім сұрағына жауап беріп, адамның атын білдіріп тұр. Теледидар, спорт, хабар сөздері заттың атын білдіреді. Не сұрағына жауап береді? Тамашалайды, не істейді? Сұрағына жауап беріп, қимыл атауын білдіреді. Бірінші жаттығу 5-ші бет. Мәтінді тыңда. Болашақ футболшы. Жақып футбол ойыны дегенде ішкен асын жерге қоятын жанкүйердің өзі. Бүгін ол баласымен стадионға келді. Халық көп екен. Кешікпей ойын басталып та кетті. Анау көк майкалылар біздің Қайрат командасы, ал мынау ақ майкалылар Ташкенттен келгендер деп Жақып ойынның мәнін ұлына ұғындыра бастады. Әне, көрдің бе? Қалай жақсы тебеді Есжанов. Өзің апар, өзің, қабат деген ай. Жақып ұлына қараса, ол да мәз-мәйрам болып отыр екен. Қарсыластар қақпасына кірген екі допты өзі соққандай қуанышты көңіл күйде. Көп ұзамай ойын аяқталды. Болашақ футболшы әкесі екеуі үйіне қайтты. Сен де мәтінді мәнерлеп оқуды ұмытпа. Дәптермен жұмыс. Бірінші жаттығу 5-ші бет. Мына сөздер кестедегі қай топқа тиісті екенін тап және оларды кестеге орналастыр. Кестені дәптеріңе сызып ал. Жаттығуды дұрыс орындаған жағдайда 4 балл беріледі. Суретке мұқият қара. Сұрақтарға жауап жаз. Бірінші сұрақ. Суретте қандай ойын түрі берілген? Екінші сұрақ. Бұл ойынның ережесі қандай? Үшінші сұрақ. Бұл ойында адам денесінің қай мүшесімен ойнайды? Бұл жаттығуды дұрыс орындаған болсаң, 3 балл беріледі.